Екібастұздағы жағдайды денсаулық сақтау министрі Ажар Ғиниятта бақылауында ұстап отыр екен. Қазақстанның бас дәрігері апат болған күнінен бастап ауыр халдегі пациенттер, жаңа туған сәбилер мен психиатриялық бөлімнің науқастары Павлодар қаласына эвакуацияланғанын айтты. Сөзінше, Екібастұздағы ахуал туралы ақпарат әр 2 сағат сайын келіп тұрады екен. Лекарственных препаратов достаточно. Дәрілер жеткілікті. Министрлік тарапынан қосымша препараттар сұратылған жоқ. Ол жақтағы әріптестеріміз мәселені өздері шешіп жатыр. Егер көмек керек болса, біз дайынбыз. Бейнебақылау камерасы арқылы да бақылап, көріп отырамыз.